Байтерек алаңы пәтер иелері кооперативі жұмысшылары екі жылдан бері өз құқықтарын қорғай алмай жүр. Әрі бірнеше рет жалақыларын өсіруді талап етсе де, кооператив басшысы жұмысшылардың базынасын тыңдауға асығыстық танытар емес. Әбден діңкелері құрған жұмысшылар наразылықтарын білдірді. Тақырыпты Гауһар Нұрлыбекқызы тарқатады. Алатанмен жиналған бұл жұмысшылар Байтерек алаңы аталатын пәтер иелер кооперативі қызметкерлері. Олар тұрғын үйлердегі тазалыққа, құбырларды жөндеуге жауапты. Күндіз-түні ауысыммен жұмыс істейтін жұмысшылар жалақымыз аз деп шағымдарын жеткізді. Былтыр олар облыстық еңбек инспекциясына басшыларына шара қолдануды сұрап, ұжымдық хат жазған. Онда жалақының кешігу деректері көрсетілген, алайда шағым қараусыз қалып, мәселе мүлдем қаралмаған. Жұмысшыларға есеп айырысу парақтары берілмейді. Ал үстеме жұмыс пен түнгі ауысым үшін осы уақытқа дейін мүлдем төленбеген. Тіптен жұмысшылардың демалыс бөлмелерін су басқан, демалу мүмкін емес. Сондықтан көпшілік қандай да бір шешім табылып, жұмыс сапасын жақсаруын талап етті. Біздерді постоянно алдау. Көтереміз деп алып отырған 20 мың ақша. Дворниктерге айтсақ, олар дворниктер вообще 60-70 мың, мына кемпірлерде. Ешқандай условия, даже душ та жоқ, антисептик жоқ. Мына сантехниктер жасап отырған вообще подвалға кіреді, бес подвальный жорғалап, сүті де жоқ. Пәтерек алаңы пәтер иелері кооперативіне қарасты барлығы 35 пәтер бар. Ал оларда жұмыс істейтін қызметкерлер саны 5-6. Қызметкерлер жалақысын көтерсін, жұмыс сапасын жақсартсын деп дабыл қақса, ал тұрғындар бұлардан жасалып жатқан қызметтер мүлдем көрінбейді. Үйлердің сапасы нашар дейді. Пәтер иелері кооперативі кеңсесі алдына жұмысшылармен қатар тұрғындар да жиналды. Олар ай сайын ақша төлегенмен түк пайдасын көрмейміз дейді. 35 үйге барлығы 2 электрик және 3 сантехник қызмет етеді. Қысқы және жазғы маусымда барлығы бірдей көмек көрсетуге үлгермейді. Тұрғындар пәтер иелері кооперативі жасайтын жұмыстың барлығын, яғни аула сыпыру, дәліз жуу, кәріз жүйесін тазалау, тіпті шатыр ауыстыру жұмысын да өздері істеп жүрген көрінеді. 4 подъезд барлығын өзіміз істейміз. Өмірде қисқадан ешқандай не ала алмаймыз. Асписания келгенде бізге айқай. Мына жігітті действительно реально не успевает ничего. Мына КСК-ны бір деп нету керек, потому что үйді азайту керек, я болмаса басшына мен айтады түсіндерім. Мына жігіттер добровольцы жасайды не жұмыстарын. Оны іштегі өздерінің трудовой нелерін ақшасы жөнінде біздің оған кірісіміз жоқ. Бірақ келмейді жігіттер, келе алмайды біздің заявкамызды. КСК-ның жұмысы, я не знаю, системасы. Жұмысшылар мен тұрғындар жиналып шу шығарғанын көре тұра Байтерек алаңы жауапкершілік шектеулі серіктестік директоры Клара Казиева бір ауыз сөз айтпастан оқиға орнынан қаша жөнелді. Тіпті қоңырауға да жауап бермеді. Ал орталықтың бас есепшісі мен диспетчері басшыларының авариялық жағдай орын алған жерге кеткенін, жұмысшылар мен тұрғындардың сауалына жауап беріп, олардың құзыретіне кірмейтінін айтып шығарып салды. Казиева кетті, қазір келеді, аварийный ситуация, әуеза 48 деп жүр. Сол келгесін, сол мен сөйлесесін, я не ответственный. Вот смотрите, на Уэзова 48 она побежала. Сколько раз мы ее просили прийти, а затык 59 посмотреть? Ни разу этого не было. Наш дом вообще уже в аварийном состоянии. У нас сколько можно ходить? Жауапсыз басшының кесірінен қызметкерлер жұмыссыз қалулары әбден мүмкін. Құр уәдеден шаршағандар мәселе шешімін таппаса, базынамызды жауапты басқармаға жолдаймыз деп тарқасты. Гауһар Нұрлыбекқызы, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.